Джиу-джитсудан әлем чемпионатының күміш жүлдегері Нематолла Дауд елге оралды. Украина астанасы Киев қаласында әлемнің 14 елі бақсынасқан додада шымкенттік спортшы топ жарып, екінші орынды еленді. Өзін-өзі қорғаудың әмбебап өнері болып табылатын жауынгерліктің бір парасын игеріп, бүгінде еліміздің қоржынына жеңісті жүлдесін салған азаматта спорт сүйер қауым құрмет қошеметпен қарсы алды. Жарыс Украина қаласында ол Киевте, астанасында Украинада, джиу-джитсу комбаттан. Ол чемпионат мерге 14 елде қатысты. Чемпионат мер жақсы болды, ойдағыдай. Финалда өзіміздің жерлесті қазақстандықпен шықтым. Қазақстандықпен сәл есе беріп, ұтып алдым, екінші орын алдым. 5 қарсылас болды. Финалда 5-ші. Бірінші қазақстандық болды, бірінші қарсыласым. Екінші қарсыласым украинец болды. Үшіншісі ганалық болды. Ғана төртіншісі тоже украинец болды. Өзім көңіл күйім ойдағыдай зор. Жақсы, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Алдағы жоспарларымыз иншалла. Жақсылап дайындалып, чемпион мир болып, иншалла. Жақсы үлкен-үлкен жарыстарға қатысып, додаларға қатысып, бірінші орын алу, чемпион болу иншалла.